Қайырлы күн қымбатты Тыңдай FM арнасының тыңдармандары. Арнаға қош келдіңіздер. Бүгінгі мазмұн Қыпчақ хикаялары, яғни әйгілі Таңбалықұл шығармасы. Бүгін 3-ші бөлімі салынады. Авторы Шаймұрат Қамзаұлы. Тыңдай отырыңыздар. Енді ол маған Шұғайды мақтаған әңгімесін айта жөнелді. Соңы бұлай болған екен. Әлгі бұқаны аулауға келген бір топ жігіт таңертең менің хабарымды ұққаннан кейін артымнан қуа келіпті де, мен есімді жиғанша қайта шауып ауылға барып, бұқаны бәріміз қаптап өлтірдік деп өрекпіпті. Қайтып барған соң Шұғай менен бәрін сұрап ұқты. Үйіне әдейі шақырып, төріне отырғызып қонақ қылды. Ертеңінде Ерназар бидің үйінде жиналыс болып, Шұғайға мынаны ұқтыртыпты. Қарақұлдың қаруы бөлек екенін бәріміз бұрыннан білеміз. Мен оны отардағы жылқыдан осы бұқаны аулатуға әдейі шақырған болатынмын. Мұны білгендей қару-жарақ беріп, өзің де аттандырыпсың. Ал бұқаны жеке ол емес, көп болып аулапты. Ол үшін Қарақұлдың да қарымжысын қайтарғымыз келіп отыр. Мұндай құл қашанда ес қатады. Сондықтан аулымыздағы күңнен туған қыздардың бірімен үйлеп қоймақшымын депті. Мұны естіген Шұғай, Қарақұл барып, қызыл қолымен ұстап бермесе, басқалар маңайын басар меді. Мен әкемнің аруағына өтірікші бола алмаймын. Бұдан кейінде сіздің құлыңыз болсын, және менің күйеуім болсын. Тілегіме рұқсат берсін деп, жеңгелерінің біріне айтқызған екен. Мұны естіген Ерназар Шұғайды үйіне шақырып алып, сен не деп сөйлеп жүрсің? Таңбалықұлға барамын деп сүйекке таңба салғаның не? Мына сөзді енді аузыңнан шығарушы болма депті. Сонда Шұғай, құл болса да елден ерекше ерлігіне сүйіндім. Еліңіздің басына іс түссе, желіңіздің өтіне қоюға жарайды. Оны құл деп намыстансаңыз, мен өзім де сізге құл болайын деген жауабын айтыпты. Бұған Ерназар би қатты кектенеді. Бұл сөзді естіген Шұғайдың шешесі мен әпекесі де тұлан тұтып, Шұғай абыройымызды таптады, сүйегімізге таңба түсірді деп айғай шу көтеріпті. Ал ел ішінде уәзірдің қызы құлды сүйіпті, бейіміз құлдан уәзір алатын болды деп өсек сөз гулетіпті. Мен алғашында қатты қуанып едім. Бұл сөздерді естігеннен кейін ашуланып, жылқыға бармай жатып алдым. Бір күні Ерназар би шақырды. Барсам, қарны кебежедей болып төсегінде жатыр екен. Құлдың әдеті бойынша отбасына жүрелеп отыра қалып едім. Ол бас жағындағы аса таяғын ұстап, басын көтеріп, маған анайлап аз қарап алды да, батыр құлым, келдің бе? Саған мен мынаны айтып қоймақшымын. Бұдан кейін жылқы қосындағы маған қарасты құлдардың қос басы бақаулы боласың. Биыл мен саған келіншек айттырып беремін. Айналмай қайт деді. Мен де шорт кетсем керек. Айтуыңыз бойынша айтқаныңызды орындадым. Келіншек алсам Шұғайды аламын дедім. Осы кезде Ерназар би кеңкілдеп күлді ай келіп. Бұдан бұрын оның мұндай рақаттанып күлгенін көргенім жоқ болатын. Шоқша сақалы шошаңдап, екі иығы солқылдап, қарны бүлкілдеп, өзін тоқтата алмай, шүңірейген екі көзінен жас аққанша күлді. Мақұл, әзірше барып тұр. Жылқыға жақсы қара деді. Сол күні кешке жақын атымды отқа қойып келе жатсам, басына қара шапан жамылған біреу алдымнан шыға келді. Қарасам, Шұғай екен. Ол менімен бұрын тіл қатып сөйлесіп көрген жоқ болатын. Екі көзі мөлдіреп,
бас аяғыма қарап алды да, «Сен қара құлсың ба?» деп қолымнан ұстады. Мен қуанғанымнан қайтерімді білмей үнсіз тұрып қалдым. Ол менің қолтығымның астына кіре түсіп, «Қарағұл, мен сенің ерлігіңе сүйіндім. Мен айтуым бойынша саған барғым келеді. Бірақ мыналар бізді қосатын емес. Амалым таусылып тұр» деді. Бізді қосатын емес деген сөзге ашуым келіп жылып алғандай. Неге қоспайды екен? Онда мен сені алып қашып кетемін деп, оны бауырыма қыстым. Сонда Шұғай азырақ үнсіз тұрды да, «Алып қашамын дегенің ақылсыздық қой. Қайран батырым, қор болып отырғаныңды білсеңші» деп мұңайды. «Неге қор болып отырмын? Маған кім теңгелер екен көрші» деп ерлене қалып едім. «Білмейсің, сен құлсың, қайда барсаң да құлсың» деп бетіме қарады да басқа жауап айтпады. Менің зығырданым қайнап, елеурей қалғаныммен Шұғайдың білетінін мен білмейді екенмін. Оны кейін міне осы тастың үңгіріне келіп бірақ біліп отырмын. Құлағымдағы үңірейтіп салған еннің не екенін сорлы басым енді ғып отыр. Қарағұл осы араға келгенде қабағын түйіп, тонжырай қалды. Мен тағатсыздана, «Қыпшақ тайпалары құлдарына белгісі салмаушы еді ғой. Сізді қалайша құлақ кесті құл еткен» дедім. Қарағұл ашуға булыққандай кеудесін қысқан жалынды түйдек деп бір шығарды да, «Рас солай. Маған бала күнімде салып жіберіп демес пе? Амалым қанша? Тағы да соның бір сайқал қызының кеселі болатын. Бұрын менің әкемнің де таңбасы бар екен. Ерте өліп қалыпты. Мен 5 жасымнан бастап қозы жайдым. 9 жасқа шыққан жылы ауылымыздың маңайына қалың керуен келіп түсті. Ерназар оларға мал айдатып беріп, бұл шай сияқты дүниелерін сатып алып, барыс келіс қылып тұрды. Бір күні Ерназардың Сәки дейтін 14 жастағы қызы сол керуендерге қыдырып, мейіз жеп келемін деп мені қызметшілікке ертіп алды. Оны атқа мінгізіп, аттан түсіріп, малайы болып ердім. Керуеннің адамдарын көргенім сол еді. Бастарына ақ бұлдан жаулық жапқан, тілдері ұғылмайтын адамдар екен. Бізді шатырға бастап кіргізді. Мен есік жақта қалып қойғым келіп еді. Керуеншілер жетектеген күйі Сәкидің жанына тұрғызып, алдымызға жеміс жидек тағамдар қойды. Бір кезде олардың бірнешеуі менің бетіме қарап өзара сөйлесіп кетті де, Қыпшақ тілінде «Неше жастасың?» деп сұрады. Онан соң жауырынымды өлшеді, қолымды ұстап көрді. Жүрер кезде олар маған бір көк торғын шапан кигізді. Менің бұлдан киім кигенім сол еді. Қатты қуанып кеттім. Сәки бұдан бұрында талай рет барған болатын. Оған бір тізбек маржан берді. Біз қайтып жолға шыққаннан кейін Сәки маған «Андағы шапанды шеш» деді. Мен ашулана қалдым да, оған қарамай атымды тебініп жүре бердім. Ол жанасалап келіп тізгінімнен ала түсті де, мысықтың көзіндей шеп-шегір екі көзін шекшитіп тұрып, «Әй, құл, шеш дегенде естимісің?» деп қамшымен жауырынымнан тартып кетті. Өмірімде үстім ілінген жалғыз шапаныма келгенде, жаным бірге кететіндей жауға қалдым да, бермеймін деп, қолын сілкіп тастап тұра қаштым. Ол бастырмалатып қуғанға тұрды. Бағыма жарай бір саздауыт батпаққа келгенде, оның аты омақасып жығылып түсті. Мен сол кеткеннен кетіп, отын теріп жүрген шешемнің қасына бірақ бардым. Шешем арқасындағы қабын жерге қоя салып, жөнімді ұққаннан кейін шапанымды сылап-сипап, бетімнен қайта-қайта сүйді.
Бірнеше тал қарағанның гүлін жұлып алып, иығыма қадап, екі қолын жайып, отыра қалып, бат оқып, тәңірден тілеп бетін сипады. Кейін білсем, шешем байқұстың маған ақ жол тілеген ырымдар екен. Көп етпей өзі де қайтыс болды да жетім қалдым. Ауылға барсақ, сәки батпаққа белшесінен батып, керуен берген маржаннан да айырылып, үйге келіп бетін жыртыпты. Ерназар би бұны білгеннен соң керуендерге адам жіберіп, еліме келіп, етегін жинап жатқан қайыршы саудагерлер менің құлыма тарту таралық ұсынып, баламды неге қорлатады? Тезден жауабын берсін депті. Мұны естіген керуендер бізге құл деп айтқан жоқ. Бәрін өз баласы екен деп ойладық. Ер баланың дене бітіміне қызығып, кейін ел сұрайтын батыр болар деген оймен иығына шапан жауып едік, депті. Осыдан кейін Ерназар би оталып қопаға түсіп, бұлар құлды танымай жүрсе, бұдан кейін өз құлдары сияқты танытып қояйын. Келіп белгісін салып берсін депті де, шешемнің қойында ұйықтап жатқан жерімнен суырып алып, итке ен салғандай басып отырып ен салған. Пәле осыдан басталды. Сонымен бәрі де бітті ғой. Нағыз керуеншілердің бесенеден белгілі құлы болып шыға келдім деді. Қарағұл зығырданы қайнап, жүрегі қысқандай орнынан бір аунап түсті. Осы бір еңселі батырдың езілген жүрегін көргенімде жаным ашып кетті. Сонымен, батырым, шұғайыңыз не болды? Қарағұл тағы біраз үнсіз қалды да, шұғай деп екі қайталап көбірлеп сөз бастады. Шұғай ол жерде көп тұрмады. Көздерін қайта жаутақтатып, саусақтарымды бетіне басып алып, қолындағы күміс жүзігін алып берді де, мынаны саған бергенім, мені ұмытпай жүр. Қазірше малыңа кете бер. Кейін тағы бір жөні болар. Әрқашан менімен сөйлеспекші болсаң, жасырын кел деді. Қайтып, жылқы қосына барғаннан кейін, кешке шейін күміс жүзіктің бетіне қарап, Шұғайды сағынып көргім келіп, тоқтай алмай жүрдім. Ақыры, жылқыны түгендеп басқа құлдарға тапсырдым да, Ерназардың кержал айғырын мініп, алды-артыма қарамай ауылға тарттым. Түн болса жасырынып, қалындықтарымен кезігіп тұратын ел азаматтарының ежелгі салты ғой. Мен дағы межелі уақытты мөлшерлеп, түн ортасы мезгілінде іліндім де, атты ауыл сыртына байлап, жаяу баспалап Шұғайдың үйіне кірдім. Ол өзінің төсегіне бөлек жататын. Ақырын сипап оятып едім. Алғашында селк етіп шошып қалды да, соңынан тани қойды. Ол маған, неге асығып келдің деп, кейбір ренжіген болды. Оны сағынғаным соншалық, құшып сүйіп мауқымды бастым. Мен Шұғайға, сен аламын, ұнамаса алып қашамын дедім. Өйткені ауылдан қыз алып қашып, кейбіреулердің үшті-күйді жоқ болып кететіндері бар ғой. Мен солардың қайсынан кеммін деген сенімде болатынмын. Бірақ бұған Шұғай көнбеді. Ол біраз күннен кейін Ерназардан тағы да рұқсат сұрап көрмекші екен. Оның үстіне Шұғай менімен үйленер болса, осы ауылдан басқа жерді мекен қылуға болмайды дегенді кесіп айтыпты. Кейін ұқсам, оның сондай ақылды, сезгірлік екен. Ол ыстық еріндерімен бетімнен сүйіп тұрып, менің тез қайтып кетуімді, сезіліп қалса үлкен пәле болатынын қайта айтқан соң, көп айналмай тысқа шықтым. Қайтып, ат байлаған жерге келсем, аттың жанында екі адам тұр екен. Жетіп барғанымда олар тайсап кете алмай қалды да, бетте-бет келді.
Қарасам, ана уақыттағы өзіммен бірге қодастың бұқасын ауласып, шұғайдан дәме қылып жүрген ауылдың бір-екі мықтысы болып шықты. «Әй, Қарағұл, не іздеп келдің мұнда?» деді олар дүрсе қоя беріп. Бұлар ауылда тырым таппай, түнде жортатын кезбелер болатын. Мен келеді деген ойларында жоқ болса керек. Амал қанша. Жылқыдан жаң ұстаған талақтың тілін буып қоймай, қараң-құраң балға кісінеп қойыпты да, әлгі сұмдар жанына келіп танып тұрыпты. Арсалаңдай сұраған сөздерін тыңдағам да жоқ. Барған күйі шідерді ағытып, айылын тарттым. Мені ұстай алуға олар да батынбай, ақыры үнсіз тұрып қала берді. Ауылдан ұзап шығып, бір биік төбенің үстіне түсе қалдым да, кеткім келмей алағызып көп тұрдым. Ерте көтерілген ай ұясына таяған сайын жарығын қорғалатып, жер беті қою қараңғылықтың құшағына көміле бастады. Ұзақта қалған ауылдың анда-санда үзіліп шыққан иттерінің таласып жатқан даусынан басқа еш белгі байқалар емес. Терістіктен шығатын таңның ызғарлы желі ызыңдай соғып, денемді ширата бастады. Жалбас айғырдың мойнын құшақтап, артыма қарап көп тұрсам да, тиянағы жоқ тоңғиы қойымнан суырып алар білте таба алмадым да, соңында аттанып жүріп кеттім. Шұғайдан осылайша айырылған едім деп, Қарағұл қатты күрсінді де, басқа бір нәрсеге телміре қарап мелшиді де қалды. Ішінде терең бір таусылмас арман көміліп жатқандай, көздерін ашып жұмып, жарылып кеткен беттері күнге кепкен шикі терідей май жылтырай қалды. Оның жанына жақындап отырып алған едім. Менің оған зет құрмет білдіріп, айтқандарын үйіп тыңдағаныма, өзімен бірге шер төгісетін мұңдас адам тапқандай, барған сайын ақтарылып сөйлегісі келді. Әңгімесінің арасында маған бұрылып, «Сен де батыр екенсің, таңба салмағаны жақсы болыпты» деген сияқты есіркеуін айтып, өзімен бірге санап, көргендерін шағына түскісі келгендей, құндақтаған мінезі кеңей бастаған еді. Мен жылқы қосына қайтып келгеннен кейін деп бастады әңгімесін. Арада 3 күн өткен соң Ерназар би адам жіберіп, ел қыстаулықтан мекенге қарай көшеді, жылқыны жылжытып айдасын деген хабар айтыпты. Бұл істі қоспасы деп әдей маған тапсырыпты. Бұған қуанып та қалдым. Ерназар расында малын маған сеніп тапсырып жатыр. Оның үстіне ел бұрынғы көктеулігіне барса, ауыл аралас, мал қоралас болады да, Шұғайды күнделікті көріп жүре аламын. Сонымен жылқыны қаптатып айдап, ереулеп жүріп, 1,5 ай дегенде әуелгі қонысымызға келіп іліндік. Ауылдар бізден көп бұрын келіп алған екен. Оларға енді 1 күндік жол қалғанда, алдымыздан 10 шақты адам шығып, қосымызға түсті. Ішінде Ерназардың сол қол ақылшы уәзірі бар. Бір қаншасы біздің тайпаның адамдар емес, бөтен болып шықты. Ерназардың өз меншігінде 40-қа жуық құлы болды. Ол құлдарын кейде сыртқа беріп, кейде сырттан алып толықтырушы еді. Олар келісімен барлық жылқы қосындағы адамдарды жинап алды да, әлгі ақылшы уәзір өздерінің келген жұмысын таныстырып, былай деді: «Мына келгендер Қыпшақ тайпасының Жантақ биінің адамдар. Бұл кісілер мына Қарағұлды Ерназар биден қалап алды. Бұдан кейін қолымда құл деп танымайды» деді. Барлығымыз үнсіз отырып қалдық. Осы кезде Қыпшақ руынан шошақ бөрікті, шоқша сақалды біреу сөзге араласты. «Біз мына Қарағұлды әдейі қалап алып отырмыз. Біздің елдегі құлдардың тамағы тоқ, киімі бүтін, оның үстіне
Қарағұл сияқты күші тиетін атағы бар құлдар істеген ісіне жарай, тілегеніне жетеді. Әуелі құл деп те айтпаймыз деп судырады. Өзіңіз де білесіз, біздің Қыпшақ хандығына қарайтын тайпаларымыздың ежелгі әдеті басқа елдер сияқты құлдарды мал орнында айдап саудаламайды. Анда-санда бір-бірінен қалап алдық дейді де, қарымшысын өзі біліп қайтарады. Құл бағасы дейтін баға жоқ. Ал қыздарын ұзатқанда шаңырағына мінгіздік деп меншіктеп береді. Ал қалаған құлдарды алғанда да алдап сулап алады. Осы әдеттеріне басып көп кеңес құрды. Не десе де құлдың амалы жоқ қой. Қожаң не қылса да еркің сонда. Бар ойыма келгені, Шұғайды бір көріп, амалын тауып, алып қашып кету болды. Қыпшақтарға барып мекендесек те болып тұр ғой деп. Бар айтқаным, ауылға барып дос-жарандарыммен көрісіп, бірақ кетемін дедім. Барлығы бұған мақұл болды. Олардан бұрын аттанып елге қарай жүре бердім. Үйге жетпей отын артқан құлдарға кезігіп ұғысып көрсем, Шұғайды әлде қашан үстінен қой айдап өлтіртіпті. Қой айдап дейсіз бе дедім, жанына жақындай түсіп. Иә, сөйтіпті деген Қарағұлдың өңі түнеріп, қызарып кеткен көздерінен екі тамшы жас ағып, жалпақ беттерінің бұрташ қатпарларынан аса алмай жылтырап қала берді. Мен онымен жолығып кеткеннен кейін ауылдың арасы ду болыпты. Сонымен Ерназар елін жинапты да, Оңғол уәзірімнің қызы құлақ кесті құлды қойнына жатқызыпты. Сүтімізді қарайтып, сүйек сындырды. Ел ішінде бетіме шіркеу, етіме таңба түсірді. Өз қолыммен жазалаймын деп жарлық етіпті. Көптеген адамдар араға түсіп, бір жол ақылыңызға келіп, ашуыңызды беріңіз. Шұғайдың басына қара шүперек жауып, қара бет етіп, 40 күн үйінен шығармай талақ қып, онан соң басқа тайпаларға ұзатып жіберейік депті. Оған Ерназар ұнамай, үстінен бір қора қой айдаймыз, өлмесе қалсын дегенге әрең ұнапты. Ақыры абалы қораға қойды қамап, оның есігіне 4 қазық қағып, Шұғайды ортасына екбетінен жатқызыпты. Аяқ қолын 4 жаққа тартып, керіп тастапты да, қойды үстінен үркітіп айдап шығыпты. Соңында Шұғай 7 күн үйінде ісіп кеуіп жатып өліпті. Алдыңғы рет алып кете алмағаныма қатты өкініп, ызаға булығып, Ерназардың ордасын шағайын деп бір ойладым да, тағы бір ақыл түсіп, қазірше Қыпшаққа бара тұрайын. Соңынан жортушыларға ілесетін жағдай болса, бір амалын табармын деп үнсіз кетуге бекіндім. Қыпшақтардың мені қалағаны да рас сияқты. Өйткені қарымжым үшін бір айғырдың үйіріне бір қыз қосып берген екен. Оның үстіне біздің елдің әдеті өз тайпаларының ішінде болмаса, бөтен тайпаларға құл болса да қанымыз деп сатпайтын. Ал маған келгенде Шұғай үшін бұл заңдары бұзылыпты. Арада 5 күн жол жүріп Қыпшақтарға келдік. Сол кезде дәл мен келген ауыл қалмақтардың бір тайпасымен соғысып жатыпты. Жантақ бидің қол астына 500-дей түтін қарап, 3 ауылға бөлініп отырады екен. Олар іргелес отырған моңғолдармен жаулықтар барған сайын шиеленісіп, мал қуалап, адам бұласып, арпалысты жатыпты. Мен барған соң бірнеше айға дейін ауыл арасының күнделікті жұмысында болдым. Жантақ бидің 8 қанат ақ ордасының сыртында қосымша 3 үйі, 4 қатыны бар екен. Ордасы да салтанатты, айнала торғын пүлістен перде тартқан, тағанына кілем төсеп, сондай әшекеймен ұстайды. Ал өзі болса Ерназар биге ұқсамайды. Денесі сүліктей, екі иығы кең,
маңдайы шалқақ біткен, кішкене ғана түлкі мұрты бар, 30-дарға жаңылінген жас жігіт екен. Бір күні Жантақ мені әдейі ордасына шақырыпты. Барған соң мені бұрынғы құл отыратын есіктің көзіне отырғызбай, төрге жақын жерден нұсқап орын берді де, алдыма сырлаяқпен ас қойды. Онан соң бірнеше ақылшыларын қасына алып отырып, менің өне бойыма өңіліп қарап, өзі сөз бастады. Ерназардың Көкшолақ қасқыр атанған батырым, бізге жақсы келдің. Бұрыннан сені қаласам да бермеуші еді. Бұл жолы тәлейіңе жарай оның жомарттығы түсіпті, деді. Қанаттас жүретін тайпаларға Ерназардың Көкшолақ қасқыр атанғанымды бұрыннан білетінмін. Өйткені көріп қалсам жылқыны ұрыға бермеймін. Содан 2 жыл бұрын Ерназардың жылқысына қаруланған 20 аттыры тиісіп, бөліп айдаған. Жаныма 2 жолдас ертіп, ізіне түстімде, 3-ші күні қуып жетіп, бір кері далада соғыс салдық. Сонда жанымдағы 2 құл бірдей өлді. Ал мен олардың 7-ін өлтіріп, қалғанын қуалап жіберіп, жылқыны аман есен айдап келгенмін. Тағы бір жолы Ерназардың өзінің қанаттас жүрген арғын тайпасының бір руымен жерге таласып соғысқанда, біз оларды жеңіп шықтық. Соңынан олардың би қожалары Ерназарға кісі салып, ауылымызды құлға таптатып, азаматымызды құлына өлтіртті. Құнын алса да қара құлды өлтірсін, әйтпесе ел жинап кек аламыз деп даурығыпты. Кейін Ерназар араға ағайын салып, мал беріп, дауын бітіргеннен кейін маған: «Қарағұлым, соғысқа шыққанда құлағыңды көрсетпе» деп ақыл айтты. Жантақ би мені сондай мейірбандықпен күлімсіреп отырып қарсы алды. Ол: «Біздің елде киіміңді бүтін, тамағыңды тоқ қыламыз» деп жақсылық істейтінін айта келіп, өзінің маған тапсыратын алғашқы жұмысын да ұқтырды. Бірнеше жылдан бері мына қарақосты қалмақтар 6 айдан асып, ертістен өтіп, қанжығасын қанмен майлап, халқымызға әмір таптырмады. Өрістегі малымызды қуып, қоныстағы елімізді шапты. Отымызды сөндіріп, ордамызды ойрандап тұр. Жақында қалың құлын бастап келіп, ерімізді өлтіріп, қызымызды олжалап, малымызды айдап кетті. Өзгені қойып, менің жалғыз қарындасымды тартып әкетті. Соның қорлық үшін жорыққа аттанайық деген ойымыз бар. Менің елім үшін ерлік көрсетсең, тілегеніңді береміз, деді. Жантақ би сайлауыттарын сығайлап, қол жинап жатыр екен. Менің алдымда Қалмақтың Шемен деген батыры жекпе-жекте 7 адамды өлтіріп, ауылын шауып, Жантақтың жалғыз қарындасымен бірге 5 қызды бірақ олжалапты. Бұлардың айтқан сөзімен еңіреп жүрген елдің көз жасын көргенде, зығырданым қайнап, ширыға қалдым да, Қалмақпен барып бір соғысуға асықтым. Жантақ би астыма мықтат мінгізіп, 5 қаруымды сайлап, жасауылдарына қосты. Жиыны 300 атты жасақ, қаз қатар болып түзіліп, шошақ төбе қара жәлпешкемізді басымызға киіп, қалқандарымызды тік көтеріп, ауылдың ортасында қол жайып, кәрілерден бат алдық. Онан соң жасауыл басы сарбазымыздың биік көтерген қарала туының артынан қаздай шуап, жорыққа жүріп кеттік. Біз суыт жүріспен 10 күн дегенде қалмақтардың шетіне іліндік. Бақылап көрсек, олардың малы бері, елі ары екенде, барлық жері күндіз түні тыным таппай жүрген жасақтарға толы көрінеді. Осы арада біздің сарбазымыз өзінің шабуыл жоспарын жасады. Қосынымыздың бет алғандағы мақсатының үлкені, қалмақтардың елін шауып,
малын қуалап, қыздарын олжалап, бұрынғы кекті қайтарып алумен бірге, Жантақ бидің қолды болып кеткен қарындасы Айшекерді қайта тартып алып келу болатын. Мұны орындаған батырдың алатын сыйлығы да үлкен болмақ. Сарбаздың алғашқы әмірі бойынша болғанда, қалайда қалмақтар бізді білмей қалмайды. Соның үшін тұс-тұсқа бітіріп, алдымызда жатқан жылқыны жинап, өз жолымызға қарай беттетіп қоюымыз керекте. Олардың жасақтарын жасырынып, осы арадан тосып, тып-типыл жоғалтқаннан кейін еліне қарай тап беру. Өйтпей төте араласатын болсақ, жер сырын білмей тұтқиыл соққыға ұшыраймыз деген ақылға келді. Осы бойынша бір күннен кейін белгіленген жерге жиналатын болып, тұс-тұсқа аңыздап шаптық. Менің міндетім шеткі малдар емес, ел шетіне таяған жерден бері қарай қуалау болды да, жаныма 5 жолды салып, бір бағытпен шеп жайып, оза тарттық. Мөлшермен жарым күн ілгерлегеннен кейін, ел шетімен мал шеті осы болар деген мөлшермен, бір сайдың ішінде жатқан 200-дей жылқыны қиқу салып, дабыл қағып, қуалағанға тұрдық. Әлден уақытта жылқы күзеткен жасақтардың бірі болса керек, астында шұбар аты бар, қолына жылан тілді бітеу найза ұстаған біреу қуалап келіп, жалғыз араласты. Мен жылқының оң жақ шетінде келе жатқамын. Ол сол жақтан жетті де, жолдастарымен соғысып, апыр-топыр 3 адамды бірдей аттан құлатты. Осы кезде көлденің жағынан мен де ұмтылдым. Жетіп барғанымда қырындап қарсы келді де, найзаны жасқай сермеп ұрып салмақшы болды. Менің жекпе-жек келген адамдарға қолданатын ежелгі әдісім бойынша, оған қарсы найза жұмсамай, оның найзасының ұшынан қызыл қолыммен ала түстім де, жұлқа тартып соғып өткенімде, астындағы атпен бірге көкпардай ұшып, омақасқанда шаунап кетті. Екінші рет қайта айналғанымша, өзі мысықтай атылған жылдам екен. Атының жалына жабыса тұрды да, қарғып ініп, қайта бет қарамай қаша жөнелді. Осы кезде жаралы жатқан жолдастарым, құтқара көрме, елі жақын, тіл тез айқасады деп, березеп болып айғайлады. Соңынан бастырып қуа жөнелдім. Менің атымда таңдап мінген сайгүліктің бірі еді. Алғашында құйрық тістем жердей тықсырып кетті. Бірнеше жол саптауыр найза лақтырсам да, атының сауырын жалап өзіне дарымады. Мінген аты Қабыланның өзі секілді. Өне бойы дөңгелек шұбар, құндыздығы құйрығының ұшына дейін мөлдіреген қара таспа. Жалының түбі әппақ, кеудесі жуан, арты аласа, қаз мойын еріктің текесі секілді. Аяғын тік тастағанда бір шабыстан тамбайтын, өрмен еңкейістен бірдей жүгіретін желекпенің өзі екен. Барған сайын менен арасын алшақтатты. Атымды қанша төпелесем де торға бастадым. Сонда да қалмай, соңынан жарым күндей түсіп, тақымдап едім. Тәлейме жарай, ол есі шығып жолдан адасып қалыпты. Әсілі біз соңғы рет құлдап келе жатқан сайдың аузы бір қанша ашаларға бөлініп кетеді екен де, ол жаңылып барып, алды қақпа тас болып қалатын тұйық ашаға түсіп кетіпті. Болмаса менен құтылып кетуі сөзсіз еді. Амалсыз атынан түсе қалды да, мен тебітіп жетіп барғанда, қанжығасындағы арқанды белінен байлап жіберіп, жарты арқан бойы керегі жартастан сырғап түсіп барады екен. Атымнан түсе қалып, жартастың қабағына тұра қалдым. Аяғын жерге басқаннан кейін, ары қарай аз жүрді де, қиябетке барып маған қарап жамбастап жата қалды. Ол бір шынтағымен жерді тірей, енді бір қолымен мықырын таянып, солқылдай алқынып, маған бажырая қарап алды да, даусын үзіп-үзіп алдымен өзі тіл қатты. Әй, батырым, сен алдың, мен алындым. Күн өтті, іс бітті. Қыпшақтар алдыңа келсе атаңның құнын кеш деуші еді ғой. Қайратыңа бас қойдым.
Арындаған ашуыңды басып, аяңдап ақылыңа кел. Тілге келгеннің түзі ұшатын бір түтіні бар дейді ғой. Жанымды қалдырып, анда қатымды өзіме берсең, бір керегіңе мен де жарар едім деді. Тасқа құйрығымды қойып отыра қалдым да, ол қиян да, мен қиында алыстан арбасып сөйлесіп кеттік. Елдеспек елдікі, белдеспек ердікі. Тағы қашсаң қудым, алдыма келсең тұрдым. Алдымен басың дейіп, жөніңді айт деп едім. Ол жүрелеп отыра қалды да, екі алақанын тізесіне қойып, басын иіп, маңдайын 3 рет жерге тигізгеннен кейін жөнін айтты. Мен Шемен батырдың күзетте жүрген бекеуілдері едім. Айтулы батыр атағым да бар. Таңертең жолдастарымнан бөлініп, жалғыз шығып кетіп едім. Мінекей, сізге қолды болдым. Шемен батыр қазір қайда? Ол ауылда жатыр. Ондай болса, мендей бір батыр көрдім деп айта бар. Малын айдап кеттік. Соғысқысы келсе аттансын, тұрыстығын берейік деп едім. Ол бұрынғыдан ары басын салбыратып жалына бастады. Тақсыр, менде қолға қарап жүрген құлдың бірімін. Қол үшін бергеннің қолтығынан сеуге жарар едім. Айтқаныңызды орындауға уәде берейін. Анда қатымды өзіме қалдырып кетіңіз. Астында қаты ең жақсы көретін сетері ұқсайды. Сүйек бітімі мен жолбарыстай теңбіл шұбар түрі маған да ерекше ұнап кетті. Оның құл едім деп қолды құрып жатқанына қарап, тағы да сөзге келдім. Әй, бас кеспек бар, тіл кеспек жоқ қой. Алындым деп аяғыма жығылып тұрсың. Қасықтай қаныңды өзіңе қалдырдым. Дәтің болса, жаныма келіп айт дедім. Ол бүкшең деп орнынан тұрды да, салақтаған арқанға келіп жармасты. Үстінен өзім тартып шығарып алдым. Мойны бұқаның мойны секілді қатпар-қатпар еттер бөлек-бөлек, басы жуан бояласа, жапалақ секілді тарбиған бірден екен. Алдыма келгеннен кейін домаланып жата кетті де, аяғыма 3 рет басын тигізді. Осы арада оның саптаяқ аузын сорып көп әңгімелестік. Шемен батырдың жылқының қарауылына қойған бақауылдарының бір екен. Аты Әмір болды. Талай рет соғысқа шығып еңбек көрсетіпті. Алдыңғы жолғы Қыпшақ ауылдарын шапқан кезде бастан аяқ араласыпты да, Айшекерді алысып келгеннің бірі өз екендігін айта келіп, Айшекерді апарғалы Шемен батыр бөлек ағатау тіктіріп, жанына 7 қыз нөкер қосып күтіп отырыпты. Жақында тойын жасап, онымен өзі үйленбекші екен. Сонда Айшекер Шемен батырдың 5-ші әйелі болып, Қыпшақ хандарының қызы деп мәртебесін жоғар көтермек ұқсайды. Айшекердің жанына адам бармайды, және албат адам көрсетпейді. Оның қандай күйде екендігінен хабар жоқ. Біз көп сыр шертісіп өзара дос болыстық. Оған менің айтқаным, 2 күн аралығында Айшекерді ұрдап шығарып беруді өтіндім. Ол маған ел жағдайы мен жер жағдайы бәрі менің алақанымда. Талабыңды орындаймын. Ол үшін біздің үйге бірер күн жата тұруыңыз тиіс деді. Осы уақда бойынша артқы жасақтарымыз соғыса жатар деген оймен қалмақтардың ішіне жасырынып кірдім. Әмірдің үйі Шеменнің ауылынан бөлек екен. Түн жамылып оның киіз қосына келіп түстік. Мені қой сойып қонақ қылып, өзінің жанындай көретін шұбаратын мақтады. Қорасында қолымен бағып отырған бір шұбар биесі бар екен. Оның алғашқы құлыны өзі мініп жүрген шұбар дөнен болды да, 2-ші жылы қысыр қалып, биыл және бір шұбар құлын тауыпты. Бірнеше жылдың алдында солтүстік жаққа жортуылға шығып жүріп, бұғы руы дейтін тайпадан қолына түсіргендігін айтты. Ол менің шапағатыма разы болғаннан кейін, шын достық үшін кейін осы құлынды тарту ететіндігін білдірді. Көз сатып тұрып қалдым. Шынында ерекше бір текті мал секілді көрінді.
түр тұлғасы солтүстіктің бұғысына тартқан, сирақты, қаз мойын, сұйық жалды, ұзын құйрықты, аяғы жерге тимейтін тұлпардың тегі сияқты көрінді. Киіктің лағынша ойнап, төрт аяғымен бірдей ыршиды. Дөп дөңгелек екі көзі жалт-жұлт етеді. Ол өзінің сетер атын ел көзіне көп түсірмеу үшін жортуылдарға мініп шықпайтын көрінеді. Кеше бір айналып келуді ойлапты да, жолдастарынан бөлек жүріп, осы уақиғаға тап болыпты. Ол келісімен ат ауыстырып мінді де, Шемен Батырдың аулының жағдайын қадағалап ұғып келуге аттанды. Мен оның үйінде тосып отыруға келістім. Болғанымен әмір сол күні түсте қайта айналды. Оның өңі аптығын екен. Аттан түсірмей алдынан шығып едім, суық хабарларын асығып айта бастады. Тақсыр, сіздердің жылқы қуғандарыңыз Шемен Батырға кешегі күні жасақтар жағынан хабарланып болыпты. Ол түнімен жасауылдарын бастап соңдарыңыздан түсуге шығып кетіпті. Ауылында қатын қалаштан басқа адам жоқ, ен жатыр. Жолыңызда соғыс болып жатса, қайтып әкете аласыз деді. Мейлі, соғыс болмақ тұр ғой, аспан жерге түсіп жатса да, мені сол ауылға баста деді. Ол айтқанымды құптап, қайта жолға шықты. Шеменнің негізгі ауылы үлкен бір қара дөңнің бауырында жазық орналасыпты. Шамасы 150-дей түтін жамырап отыр. Батырдың ақ ордасы дәл ортасына тігілген. Оның айналасын кішілеу ақ отаулар қоршапты. Олар өзінің бірнеше әйелдерінің үйі екенде, Айшекерді айырым баққан отауда соның бірі болды. Қалған қараборша түтіндер әр жерде топ-топ болып бытырап жатыр. Бір биікке отырып, жер жағдайын бақылап алғаннан кейін, ауыл арасындағы қалған құтқан аттарды да көріп алдық. Түн мезгілін тосып бекініп жаттық. Болғанымен ай жарық еді. Ел ұйқыға кеткен мезгілде алдымен оншақтат тұстап, ауылдың сыртына жақын апарып орналастырып алдық. Аттың қасында Әмір Батыр түрін жасырып, бойын көрсетіп қана тұрмақшы. Ал мен қолыма қанжарымды алдым да, қанымды ішіме жұтып, отауларды араладым. Ең алдымен белгілеп алған Айшекер жатқан отауға тарттым. Сырттан адам кезіккен жоқ. Қоспақ есіктің ішкі күршегін шығарып жіберіп, кіріп барғанымда, үй ішінен қыздардың біріне бірі тығыла түскен сыбдыры байқалды. Отты көсе балауымды тамызсам, отаудың іші айнала құрылған пүліс шымылдық екен. Ар жағы құрып тастаған сырлы төсек аяқтар, оның үстінде торғын көрпелердің астында айқасып жатқан қыздар. 200 қанжарымды кеудеме серт ұстап тұрдым да, барлықтарың тез киініңдер. Егер кімде-кімнен үн шығатын болса, соның басын шауып тастаймын дедім. Шошынған қыздар жан таласып киінді. Оларды үйден айдап шықтым да, аттың қасына келіп әмірге тапсырдым. Мыналардың қайсының даусы шықса, бетіне қарамай басын шауып таста деп бұйырып. Онан соң алдында өзім ұғысқан Шеменнің ордасына бет алдым. Мұнда Шеменнің ең сұлу жақсы көретін тоқалы Тана тұрады екен. Ол қалмақтардың тағы бір тайпасының ханының қызы. Бір жылдың алдында Шемен Батыр соларды шауып, кейін оның қызын алып бітімге келген көрінеді. Ұғысуымша ханым бірнеше қызметшісімен бірге тұратын болды. Орданың есік алдына жетіп барғанымда, босағада бір қарауыл, бір дағар жүнді астына қойып қалғып отыр. Маңайында басқа ештеңе көрінбеген соң, белдеумен жабыттап бардым да, желкесінен шауып қалдым. Тіл тартпай сол арада екі бөлініп түсті. Есікті теуіп кіріп барғанымда, бұл кім деген әйел даусы зілді шықты. Алауымды жағып қарасам, ханым жатқан қызыл шымылдықты кереуеттің алдында баққан итше иіріліп, екі адам жатыр. Ер әйел екеніне қарағам жоқ. Екеуінің басын екі шауып тастадым да ханымға, дыбысыңды шығармай кейін деп, кеудесіне қанжар оқтадым. Оны да сүмелеңдетіп келіп, барлығын атқа мінгіздім де алдыма салып айдап жүріп кеттім.